Отандық ауыл шаруашылығы өнімдері шетелдік азық-түліктерді біртіндеп ел нарығынан ысырап шығаруда. Сондай кәсіпорындардың бірі Ақмола облысының Степногор қаласында орналасқан. Жылыжай технологиясымен қияр өсіретін нысан өңірдің индустрияландыру картасына енген. Өткен жылдың өзінде онда 2 миллион тоннаға жуық қияр жиналыпты. Ендігі мақсат өндіріс көлемін арттыру. Дегенмен оған қол байлау болып отырған мәселе де жоқ емес. Тақырыпты тілшіміз Дамир Беркұлы толықтырады. Марина Тимошенко жылжай кешенде 3 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Айтуынша, осы жылдар ішінде өндірісте едәуір өркендеп, өзінің қызметі өскен. Алғашында жылжайға қарапайым жұмысшы болып орналасқан ол, бүгінде бүкіл өндіріс аумағын басқарып отыр. Собираем сбор каждый день. Күніне 6-7 тонна қияр жинаймыз. Бұл кәсіпорын мен үшін өте құнды. Себебі менің қызметім осы мекемемен бірге сатылап өсіп келеді. Менің жалақым көбейген соң жанұялық табысымыз да жақсарды. Жылыжай кешенінде өсімдіктің түбіне топырақ емес, минералды тыңайтқыш мол арнайы материал салынады. Одан бөлек тамшылатып суару әдісі қолданылады. Мұның барлығы өнім көлемін өсіріп, бәсекеге қабілеттілікті арттыру үшін жасалады дейді мұндағылар. Біз қызметкерлердің біліктілігіне де көп мән береміз. Оларды жұмысқа қабылдаған соң міндетті түрде оқытамыз. Сонда әр жұмысшы өзін жетік білетін болады. Осылайша Ресей мен Еуропадағы жылыжайлардың деңгейін бағындыруды көздеп отырмыз. Құны 1 миллиард теңге тұратын инвестициялық жоба 2013 жылдан бері жүзеге асып келеді. Астана қаласының азық-түлік белдеуін қалыптастыруға атсалысып келе жатқан кәсіпорын өнімдері қазір еліміздің тек солтүстік аймақтарына ғана емес, Ресейдің 11 және Санкт-Петербург облыстарына да жөнелтілуде. Можно было развиваться и дальше, но өндірісті бұдан әрі де дамыта беруге болушы еді. Бірақ электр қуатының қымбаттылығына байланысты осы көлемнен ары аса алмай отырмыз. Сондықтан басқа алпауыт жылыжайлармен бәсекелесе алмаймыз. Себебі оларға жарыққа жеңілдік беріледі. Бұл әрине өнімнің өзіндік құнына да әсер етеді. Дегенмен мұндағылар қол қусырып қарап отырған жоқ. Ел нарығын отандық өнімге толтыру бағытында тынымсыз еңбек етуде. Бүгінде 3,5 гектар аумақта қияр өсіріп отырған кәсіпорын биыл тағы 1 гектар жерге тұқым сеппек. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысы.